Қал еліміздегі бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы кәсіп ашамын деген жастарға да қолдау білдіріп отыр. Жобаның тікелей қаржы агенті Даму қоры осы бағыттарына бағдарлама жасапты. Онда белсенді студенттер мен жастарға бизнес жоспар құрудан бастап ісін өрге домалату жолдары түсіндіріледі. Қаржылық ұйымның оңтүстік Қазақстан облысындағы филиалы былтыр жоба аясында 46 жасты оқытқан. Олар жасаған бизнес жобаның үшеуі үздік деп танылып, арнайы грант иесі атанды. Тіпті алтауы жеке кәсіп ашқан. Ұйым былтыр жалпы құны 3 миллиардқа жуықтайтын 110 жобаны субсидиялаған. Жастардың бизнестегі белсендігін арттыру мақсатында қор биылғы жылы өңірдегі 2-1 жоғарғы оқу орнымен әріптестік орнатты. Бұл жерде меморандум бойынша әр квартал сайын бізде солармен жас студенттермен осы оқу орындарының жас студенттермен кездесулер болып жатады. Бұл кездесу барысында мынау кәсіпкерлікті ашу, қалай ашу керек сол жолдарын біз түсіндіріп жатамыз. Және кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталықтары Даму қорының әрі қарай өткен жылдағыдай кеңес, ақыл кеңестерін жұмыс бойынша жұмыс атқарып жатады.